Ұлан ФМ радиосы белгілі әнші Мейрамбек Беспаевтың төл туындысы. Өнер иесі радио ашу, қазақ жұлдыздарының әндерін жаңғырту бұрыннан арманым етті. Арманым орындалған күн, қуанышымда шек жоқ деп ағынан жарылды әнші. Ақтөбе жұртшылығын мен кішкентай кезімнен білемін. Осы жерде талай әдемі концерттерді өткен, көп халықпен осы жердегі тыңдармандармен қауышқанбыз. Өнерді өте бағалайтын, өнерді өте құрметтейтін үлкен облысымыздың бірі. Сондықтан мен Ақтөбеде өте қуанып отырмын. Оның үстіне өздеріңіз білесіздер, әйгілі Димашты тудырған қала. Сондықтан бүгін достарыммен бірге көмектескен қаншама маған ағайын тілеулес болған адамдар бар. Соның бәріне рахмет айтып, бүгін тұсауын кессек бе деп отырмыз. Айта кетейік, радио атауын ақын Қалқаман Сарин ұсынған. Әуе толқыны 15-ші қазаннан бастап іске қосылды. 23-ші жылы 7-ші қарашада Мейрамбек Беспаевтың туған күніне тұспа-тұс келген күнде біз Алматы қаласында 98-де 9 деген толқын ашылған болатынбыз. Аллаға шүкір, енді осы жақында бір жылдығын біз атап өтеміз Республика сарайында. Бүгін Аланың қалауымен Ақтөбе қаласында ашып отыр. Жалпы бұл Аспан ФМ радиосы несімен ерекшеленеді? Ол махаббатқа толы, лирикаға толы әндермен жалпы барлық тыңдармандарды жаулап алды деп мен айта аламын. Салтанатты ашылу рәсіміне елімізге белгілі өнер жұлдыздары келіп қатысты. Эльмира Көшекбай, Самат Қалекенов, Ақтөбе телеарнасы.